Утрар телеарнасындағы жастар жаңалықтарының демеушісі Шымкент Жоғары педагогикалық колледжі. Үздік сынып жетекшісі, ол қандай болу керек? Сәлем, достар, бұл жас толқын жастар бағдарламасы, сендермен бірге мен, Айжан. Бүгін біз қаладағы нөмірі 129-шы жалпы білім беретін мектепте қонақтамыз. Аталмыш білім ордасы үздік сынып жетекшісін анықтамақ мақсатында байқау ұйымдастырып жатыр. Ендеше, бірге көрейік. Қарсы алыңыздар! Қош жүректеріңіз! Мектептің ағзалына жиналғандардың қарасы көп. Бірі әріптестерінің дайындығын, сахнадағы бабын көргісі келсе, оқушылар болса өз сынып жетекшілерін қолдай келіпті. 10-шы сынып оқушылары Жанель мен Әсел солардың бірі. Жас толқын өз сынып жетекшілері Гүлсім Әбдуәлі қызын үздік болуға әбден лайық деп біледі. Бүгінгі сайысқа менің сынып жетекшім Гүлсім апай қатысып жатыр. Гүлсім апай үнемі бізді қолдап, қорғап, барлық жерде бізге көмектесіп жүреді. Бүгінгі сайысқа менің сынып жетекшім ең үздік сынып жетекшіге лайықты деп мен ойлаймын. Мен Сапарбай Әсел Серікқызы, 10-шы Г сынып оқушысымын. Менің мұғалімім Дүйсенбек Гүлсім Әбдуәлі қызы. Ол кісі бізге үнемі жаңа бағыт-бағдарын көрсетіп, жаңа апталықтарда үнемі өзінің көмегін береді. Сол осы жетекшімді шын жүректен қолдаймын. Үлкен рахмет. Аталмыш шара бір тұтас тәрбие бағдарламасы аясында ұйымдастырылыпты. Мектептің жылдық жоспарына сай өткізіліп отырған шара қазіргі қоғамдық тәрбиенің рөлін арттыру, жалпы білім беру жүйесіндегі тәрбие үдерісін жетілдіру, мұғалімдердің шығармашылық қабілетін дамыту мақсатын көздейді. Өткізу арқылы біз балаларға жалпы осы ұжымға, қоғамға жалпы өзіміздің тәрбие саласына қосып жатқан үлесімізді көрсеткіміз келеді. Және де қолдағымыз келеді осы қазіргі таңдағы өте бір керемет біздің ұлттық менталитетімізге сай бағдарлама болып тұр. Сондықтан да осы бүгінгі сайысқа 6 бірдей сынып жетекші қатысайын деп отыр. Барлығына сәттілік тілеймін. Айта кетейік, байқауға әр сыныптан бір сынып жетекшісі, яғни 6 сынып жетекшісі қатысты. Байқау негізгі 4 кезеңнен тұрды. Директордың тәрбие жұмыс жөніндегі орынбасары Гүлдана Ертайқызының ұйымдастыруымен өткен шарада жеңімпаз жетекшілер сыйлықсыз қалмады. Сонымен байқау қорытындысы бойынша 129-шы мектептің үздік сынып жетекшісі болып, 1-ші Г сынып жетекшісі Баратова Нұржамал атанды. Ол қалалық сайысқа жолдама алды. 1-ші орынды 9-шы А сынып жетекшісі Гүлзипа Аманова иеленді. 2-ші орынды 10-шы Г сынып жетекшісі Гүлсім Дүсенбиева мен 8-ші А сынып жетекшісі Ақбота Сағындығова місе тұтты. 3-ші орын 10-шы А сынып жетекшісі Шолпан Шарпбекова мен 4-ші В сынып жетекшісі Ботагөз Жоланова иеленді. Байқауда жеңіске жеткен барша сынып жетекшілерді шын жүректен құттықтаймыз. Ал бізге берілген уақыт аяқталды. Сау болыңдар. Шымкент Жоғары педагогикалық колледжі. Сала көшбасшысы 2019. 16 жылдан астам білім беру қызметін табысты атқаруда. Мемлекеттік білім беру гранттары, қолданбалы бакалавриат, өзекті мамандықтар, педагогтар, заңгерлер, экономистер, аудармашылар. Колледж қабырғасында ағылшын, қытай, түрік тілдерін тереңдетіп оқыту, шетелдік білім беру ұйымдарымен халықаралық ынтымақтастық орнатылған. Англия, Малайзия, Түркия, Чехия, Латвия, Біріккен Араб Әмірліктері. Біздің мекенжайымыз 21-ші шағын аудан, 8-ші март көшесі 22.